Төсек қатынасын жандандыратын тағамдар. Төсек қатынасын жандандыруға екі күннің бірінде сүйіктіңізді қалауға септігін тигізетін тағамдардың бар екенін білесіз бе? Ас үй мен жатын бөлме біздің ең сүйікті бөлмелеріміз екені рас. Бірінде тынығып демалатын болсақ, екіншіден қуат аламыз. Екеуін біріктіретін болсақ, екі жастың арасындағы махаббат нығая түседі. Ендеше қандай тағамдардың сезімдерді оятып, қажетті нүктелерге әсер ететінін айтып өтейік. Қайырлы күн достар. Бүгінгі видеода төсек қатынасын жандандыратын тағамдарға тоқталатын боламыз. Видеода бұрын соңды сіз естіп білмеген тың ақпараттардың барына сенімдіміз. Сондықтан видеоны соңына дейін көріп, каналымызға тіркеліп, лайк пен қоңыршаны баса кетіңіздер. Шоколадты кәмпиттер. Какао ұнтағына аунатылған шоколадты кәмпиттерді жатын бөлмеге алып кіруге болады. Себебі бұндай кәмпиттер аузыңызда тез ериді. Егер сіз кәмпитті әсерлі етіп, тіліңізбен жалап сүйіктіңіздің көзінше жейтін болсаңыз, оның да сезімдері оянып, сізге жақындай түседі. Ғалымдардың зерттеуі бойынша, сүйісу мен шоколад жеу кезінде екі ғашық бірдей сезімде, қозу нүктесінде болмайды екен. Екеуінен басым түскені шоколад жеу кезіндегі сезімдердің шарықтауы болған. Олай болса, осылайда төсек қатынасын жандандыруға болады екен. Жидектер. Бір уыс жидек сексуалдықты арттырып қана қоймай, денсаулығы мықты, өте көңілді баланы дүниеге әкелуге көмектеседі дейді мамандар. Оның құрамындағы В және С дәрумендері құмарлықты оятып, сезімдерді өршіте түседі. Сонымен қатар қан тамырларын босаңсытып, қан айналымды жақсартады. Манго. Мангоның қоздырғыш хош иісі мұрынды жарады. Тіпті нәпсіні оятып, қоздыратын әсері де бар. Әсіресе басталуы қиын қатынастарды тез-ақ жақындатып, төсекте бастарын қосады. Інжір. Жатын бөлмеге кірерде інжір жеп жатыңыз. Ол үшін духовканы қыздырып, туралған інжірді сәл ғана майлап табаға саламыз. Сөйтіп пешке салып, бірнеше минут пісіреміз. Сосын інжірді жей беруге болады. Осылай десерттен кейін жатын бөлмеге аяңдай беріңіз. Сүйіктіңіз сізге риза болары сөзсіз. Суши. Жыныстық жаттығулардың ойдағыдай болу үшін сушиде септігін тигізе алады. Мысалы, оның құрамындағы күріш адамға энергия берсе, ал балықта қоздырғыштарды оятатын омега-3 май қышқылдары бар. Егер жыныстық қатынастың жоғары деңгейде болғанын қаласаңыз, сүйіктіңізге де сушиден ауыз тигізіңіз. Қарбыз. Қарбыз тек тәтті десерт қана емес, көңіл күйді көтеретін қасиеті бар дәнді дақыл. Бұдан бөлек қарбызда амин қышқылдары өте көп. Бұл амин қышқылдары ағзаға түскеннен кейін қан тамырларын босаңсытатын қасиетке ие болады. Осылайша жыныс мүшелерінде де қан жақсы айналып, сезім нүктелеріне де әсер етіп, қоздыра түседі. Асқабақ дәні. Асқабақ дәні де омега-3 май қышқылына бай. Ол денсаулыққа да, сексуалдық белсенділікке де пайдалы. Асқабақ дәні ер адамдардың қуық асты безінің жұмысын жақсартып, қозу нүктелерін оятады. Сондай-ақ темір мен магнийге бай асқабақ дәні ағзаның тонусын көтеретін кереметтей қасиетке ие. Алма. Құлпынай мен устрица жыныстық қатынасқа деген құлшынысты арттырады, қоздырады деген бар. Бірақ көпшілік алманың жыныстық қатынасты қоздыратын қасиеті бар екенін біле бермейді. Достар, видеоны соңына дейін көрген болсаңыздар, каналға тіркеліп, лайк пен қоңыршаны баса кетіңіздер. Сонымен бірге осы видеоны
өзіңізде бар барша әлеуметтік желілерге таратып жіберуді өтінеміз. Қазақша арнаның дамуына өз үлестеріңізді қоса кетіңіздер.